Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге ұшақ ингредиенттен тұратын бисквиттің дайындалу жолын көрсетемін. Алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ол үшін бөлме температурасындағы жұмыртқамызға қантымызды қосып, миксердің көмегімен көлемі 3-4 есе көтерілгенше миксерлеп аламыз. Маған миксерлеуге 15 минуттай уақыт кетті. Еліктен өткен ұнымызды аз мөлшерде қосып, төменнен жоғары қарай араластырамыз. Бір кеткі масса болғанша араластырып аламыз. Алдын ала фольгаға оралған диаметрі 18 сантиметрлік формамызға құйып, қызып тұрған духовкада 30-35 минутқа пісіріп аламыз. 170 градуста. Пісіп болғаннан кейін духовканың ішінде аузын кішкене ашып қойып, суытып аламыз. Бисквиттің піскенін таяқшаның көмегімен тексеріп аламыз. Бұл бисквит өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Бисквитті холодильникте пищевая пленкамен орап, бір тәулік сақтауға болады. Егер менің рецептім ұнаған болса, дайындап көріңіздер, сіздермен болған жұлдыз. Ас болсын!